Сәлем етістер мөй бүгін біз 769-ші есетті шығарамыз. Мұнда біз тура тендік, тура болатындай жақшаны қой керек. Мен мысалы мұна жерге қоямын 2-нің алдында және 8-ден кейін. 2 аз 8, ол минус 6, минус 6-ға 0 бүтін оннан 5-ті көбетсе, минус 3, ал 48 бөлі минус 16 неше кетен? Минус 3-ке, сөйлесі тендік орында алып тұр, минус 3-тен, 3. Жақшаны дұрыс қойдым. Енді екіншісіне кеттік. 72 бөлі 9, 8. 8 3, 11. Ал мұнда 3 бүтін онан 2 қосу 2 бүтін онан 8 неше болады? 6 болады. 6 шығушы маған. Мұна жерде 9-ға 3-ті қосам. 12. 12-ні 72-ні 12-ге бөсек неше болады? 6. О, теңдік енді дұрыс болды осылай қойым. мына жерде енді есептейік тоғыз бүтін оннан алтыны бөлемін бір бүтін оннан екіге мына ұм... жерде сегіз болады енді теңдік сегіз шығу үшін мына жерде нөл бүтін оннан жетіні қосам, мен нөл бүтін оннан тоғызға шығады бір бүтін оннан алты соде бір бүтін оннан алтыға бесті көбейтсе сегіз шығады теңдік сол кезде дұрыс болады сегіз тең сегіз енді тоғыз көбейту екі мында сегіз сегіз айту сегіз нөл ал енді жиырма көбейту минус екі бүтін оннан жеті мында бес бүтін оннан төрт минус минус бес бүтін оннан төрт минус таңбасы шығу үшін кіші саннан үлкен сан азайтылады шығады сол мына жерде екі минус сегіз минус алты тоғыз көбейту минус алты минус елу төрт мында үтірмен жылжып нөл кетіп қалған кезде минус елу төрт тең болады сол кезде біз осылай жақшаны қойған кезде теңдік тура болады